Әл-Кәбир. Алла Тағаланың көркем есімдерінен, толық мағынасы: ұлық, ең ұлы, абырой және мәрхамет иесі. Адамдардың ойлау, көру және сезу мүшелерінен тыс. Зікір етудің пайдасы: сыйлы, құрметті болу, рухани және материалдық үлкендік. Я Кәбир, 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 я Кәбир. Алла Тағалам, бізді сыйлы, құрметті етіп, рухани және материалдық жағдайымызды жақсарта көр. Я Кәбир, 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 я Кәбир.